Биыл мол астық жинауға мүмкіндік бар. Егіс алқаптарында ылғалды сақтау бойынша жұмыстар уақытында жасалды. Сенатта ауыл шаруашылығы министрі осылай деді. Қарашөкеевтің сөзінше, жем-шөп тапшылығы да болмайды, арнайы жол картасы әзірленген. 2021 жылы батыс өңірлерде болған құрғақшылық биыл қайталанбайды. Мал шаруашылығы өсет деп жоспарланып отыр. Ал суды үнемдеу мақсатында мақта алқабы 15 мың гектарға қысқарған. Оның орнына жаңа дақылдар егілмек. Қазір ел бойынша 26 миллион гектардан аса егістік жер бар. Соның 13%-ында ғана тамшылатып суару әдісі қолданылады. Осы бағытты дамыту үшін Қазақстанға әлемдегі көшбасшы компаниялар тартылмақ. Водар компаниясы ол Қытайдағы көшбасшы, Қытайдағы ең көп шығаратын завод компания, ол биылғы жылдың аяғына дейін заводты іске қосып бастайды. Ал Авко компанияны алатын болсақ, ол да белгілі әлемге әйгілі машиналарды шығару өндіруші, ол Атырау облысында осы заводты соғатын болады.